Сәлем, менің болашақ әкешім мен анашым! Мен сіздердің махаббаттарыңыздан жаралған кішкентай жүрекпін. Сіздермен қауышатын күнді асыға күтудемін. Сіздердің маған деген ыстық сезімдеріңізді, қамқорлықтарыңызды, мейірімділіктеріңізді көрген сайын шексіз бақытқа кенелемін. Сәлеммен, сіздердің болашақ ұлдарыңыз.